Армысыздар, эфирде Астарлы ақиқат, Дина Түлепберген мен. Бүгінгі бағдарлама көрерменсіз өтпек. Студияда бір емес 3 заңгер етегі ерте түрілген қыздың мәселесін майшам мен қарап, қай маман нүктесін қояр екен. Ендеше экранға зер салайық. Атырау қаласында сұмдық жағдай. 15 жастағы қыздың анасының айтуынша, желге танысқан жігіт айдалаға апарып зорлаған. Ұсталыпта қайыр. Ештеңе болмайды, қазір нәрсе істемейтінін айтты. Қуатым бар, есеңгіріп қалдым. Жәбірленушінің сөзінше, адамдардан оқшау жерге әкетіп, арам пиғылын жүзеге асырған жігіт торауылдауын тоқтатпаған. Келесі күні қайта оралған ол, шарасыз қызды тағы қорлаған екен. Ана жынқылдың қасына апарды. Айқайладым, бірақ ешкім болған жоқ мына жерде. Кәмелетке толмаған қызының басына түскен қасіретті анасы 2 аптадан кейін білген. Қорқпа, қорқпа, дым болмайды деп алдап солап, ештеңе болмайды, қорқпа, қорқпа деп, ешкімге айтпа деп. Қызым маған айтуға қорқып, мен бірнеше күннен кейін барып білдім. Сразу жүйекке звондап дабыл көтердім. Мен прокуратура, областной прокуратура, городской прокуратураға жаздым, 2 күнге отказ келді. Істі қарамайды. Енді маған істі қайта қарап, аяғына жеткізуге. Астарлы ақиқаттан сол үшін көмек сұрап отыр. Қауқарсыз қызды қор еткен қаскөй кім? Ол жазадан жалтару үшін қандай қарекет қылды? Күдікті неге әлі бостандықта? Бүгін астарын ақтарамыз. Бағдарламамызға кейіпкерімізді шақырмас бұрын, мен тағы да көрерменнің есіне салып өтейін. Бүгінгі хабар ерекше форматта өтіп жатыр. Өйткені біз бір емес 3 заңгерді шақырдық. Неге? Өйткені шын мәнінде мен үшін өте түсініксіз болып жатқан жағдай. Кәмелет жасына толмаған қыз қорланғанын айтып бағуда, бірақ прокуратурада, полицияда істі қарамаймыз деп жатқаны. Жалпы 15 жаста қызға саусақтың ұшын тигізудің өзі қылмыс емес пе, Мейірман мырза? Әрине қылмыз. Егер енді біз білмейміз ғой, қандай негізбен прокуратура қысқартып тастаған. 16 жасқа дейін кез келген жыныстық қатынас ол қылмыс. Ерікті болсын, еріксіз болсын. Сондықтан қазір біз енді құжатпен таныса отырып, бағасын береміз. Бірден өте маңызды ақпаратты айттыңыз. Ерікті болсын, еріксіз болсын. 16 жасқа дейін демек ол қылмыс. Бүгін өз ақиқатын айту үшін, сіздердің сұрақтарыңызға жауап беру үшін студиямызға 15 жаста қыздың анасы келіп отыр. Ендеше қарсы алайық. Айжан ханым, сәлеметсіз бе? Сіздің өтінішіңіз бойынша бүгін біздің студиямызда әдеттегідей көрермендер жоқ, бірақ әрине экранның арғы жағында миллиондаған адамның сізге қарап отырғанын өзіңіз түсінетін шығарсыз. Студияда психолог мамандар, психиатр мамандары, сонымен қатар біз 3 заңгерді шақырып жатырмыз. Әгәрәки олардың бірі болсын, сіздің сөзіңізге сенетін болса, нәтижесінде бағдарламаның осы істі қолға алып, сотқа дейін жеткізер. Өйткені сіздің мақсатыңыз әлгі жігітті соттау болып тұр. Дұрыс па? Дұрыс. Жалпы өзіңізден бастайықшы. Жасыңыз қаншада? Жұмыс істейсіз бе? Қанша балаңыз бар? Қандай ақпаратты бізге айталасыз? Жасым 45-те. Жұмыста жоқпын. 2-ші топ мүгедекпін. Бір бала, бір қыз. Отбасын қалай асырайсыздар сонда? Жолдасым жасайды. Анда-санда өзім жұмысқа бір күн 2 күнге шығып тұрамын. Кішкене. Денсаулығым байланысты, мен анда ұзақ жұмыс жасай алмаймын. Қандай жұмыстар ол? Помощник повар боламын, салатница боламын, сондай кішкене заказ замена алып. Ал қызыңыз? Қызымыз 15-те болды ол кезде. Қазір 16-та. Қазір 16-та. Оның туған күні қашан? Қай айда 16-ға толды? Тамыз, августе, то есть. Ал бұл оқиға болған? Бұл оқиға 19 апрельде болыпты. 8 апрельде оқиға, 8-мі, 10-ы Сошамада болған. Мен 19 апрельде білдім. Мұндағы басты біз назар аударатын жайт, ол қысыңыз 15-те екен алдын ала айтқан ба, жоқ па? Айттым деді. Әгер әке 16-тамын, кәмелет жасына толғамын деген болса, онда жазадан құтылып кетуі мүмкін бе деген менде күдік бар. Өйткені тағы қайтылаймын, Астарлы ақиқаттың тарихында сондай оқиғалар болған еді. Ендеше экранға назар аударсақ. 15-інде ана атанған Диана Кудайкуловаға Астарлы ақиқат 4 бағдарлама арнаған еді. Бір жыл бұрын кәмелетке толмаған қызымның бір баласы бар. Екіншісіне аяғы ауыр деп студиямызға анасы Курбанкүл Кудайкулова келген. Сонымен сіздің қызыңыз. Оның есімі? Диана. Диана. Диананың жасы қазір қаншада? 15-те. Кіп-кішкентай қаршадай қыз. Қиын емес пе? Қалай жалпы оның денсаулығы, жүктілігі қалай өтіп жатыр? Жақсы деді, бірақ врачтар алдытта саяқ деп отыр ғой. Мен қызым алдытмайын деді, мен де алдытпаймын. Оқушымен ойнаған Алмат Калжанов екен. Ол кәмелетке толмаған сүйіктісін төсекке тартып, аяғы ауырлағанда ұрып соғып, қашып кетіпті. Мұны Диананың өзі де растады. Біз журналистік зерттеу жүргізіп, қашқын жігітті ақыры таптық. Барлығымызды күттірген Алмат Калжановты студиямызға шақырамын. Саламатсың. Сәлеметсіз бе, Алмат? Қош келіпсің. Рахмет. Алмат 15 жаста екенін білген жоқпын. Ол 2002 жылғымын деп өзін таныстырды деп айтып жатыр. Ал төсекке жату мәселесіне келетін болсақ, өз еркімен берілді ме? Әде сен қинап мәжбүрледің бе? Жоқ, ешқандай нәрсе болған жоқ. Олай қинап, ұрып, соғатын болсам, мен өз еркімен. Өз еркімен. Ол мен өгізе, мен 15 екен білген жоқ. Мамаңа звонда бойбай мен ұрдым деп айтқаның кім? Татыр. Сонымен экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Диананың өткен бағдарламада айтқан дерек пен дәйегін қазір көрсетейікші, одан кейін сіздің жауабыңызды күтемін. Ол саған күш қолданды ма? Күш. Шешіндірген кезде күш қолданды ма? Басында болған кішкене қолымды қысып көрткен жері болған жол кетіп қалды. Артынша Алмат Диананың 15-те екенін білген жоқ. Бауырымызға жала жабылды деп Калжановтар әулеті тайлы тұяғымен студияға келді. Сөздерінше бойжеткен жігітті жасым 18-де ажырасқанмын деп алдап тұрмысқа шығуды мақсат еткен. Өзіне қатысты айыптауларды естіген Диана қайын жұртына дүрсе қойды. Қыз деп ойладым, бірақ мына қыз деген не деген адам, а? Қос тараптың арасындағы дауға тек ДНК сараптамасы нүкте қоятынын түсініп, Диананың ай-күнін күтті. Баланы аманесін дүниеге алып келдім, салмағы 3-5 килограмм болды. Бойы 52 сантиметр болды. Жағдай жақсы. Өзім босандым. Қандай жағдай болмасын, істі соңына дейін жеткізуді көздеген Астарлы ақиқат ұжымы дүниеге келген сәби мен күдікті әке Алматтан сілекей сынамасын алды. Сіз бен біз болып, қазір нәтижені білеміз. Биологиялық туыстық ықтималдылығы 99.99%. Алмат, Алматтың сәбидің әкесі екендігі расталғанымен кәмелетке толмаған қызды төсекке тартқан үшін ол жазадан сытылып кетті. Оған Диананың басқа адамдарға жасын қосып айтуы себеп болған. Бірнеше азаматтар куәлік берген, сондықтан олардың түсініктемелерін сүйенсек, барлығы кезде Диана өзін сол достарына да, өзінің құрбыларына да өзінің 20 жасымын деп таныстырған. Калжановты Алматпен танысар кезде де, оның анасымен танысар кезде де мен тұрмыста болдым, ажырасып кеттім, 18-ден асып кеткен бір балам бар деп таныстырған. Осының бәрін қылмыстық қудалау органы негізгі болған. Нәтижесінде 29 желтоқсан 2021 жылы бұл сотқа дейінгі тергеп тексеру тоқтату туралы қаулы шығарылды. Айжан ханым, bunu sizge арнайы көрсетіп жатырмын. Өйткені қызыңыздың біз қазір сөзіне кәміл сенуіміз керек. Осы істі жүргізген Мейірман мырза, адвокат, заңгер, бүгін біздің студиямызға келіп отыр. Прокуратураның берген жауабы бар ма сізде қазір? Маған қолма-қолым берген жоқ, іс шабылғанда. Полицияның іс-әрекетінде қылмыстың болғанын айтып тұрмыз. Бірінші рет алданып қалды, зорланды, қорлық көрді. Ал екінші рет неге шығат қалды? Менің қызым айтты, мама, мен білініп қалдым ғой, енді мені кім алады деді. Сіз ұрып соғуға, сіздің хақымы жоқ, сіздің кеткесін. Сіз сонда туған анасынан қызын қорғап тұрсыз. Яғни? Тоқтай тұрыңыз. Атырауда 15 жастағы қызды зорлаған ба? Қоғамда шу болған оқиғаның ақиқатын айтып, студиямызға Айжан ана келіп отыр. Сөзіне сенсек, өрімдей қызын өзге біреу зорлап, залымдық жасаған. Сора қыз сол, жеткіншек қызымның жебіріне жеткен жазаланбады, дейді ол. Орналған оқиғаға байланысты оған қатысы барлар не дейді? Бүгін білерміз. Мен бірнеше сұрақ қойыншы, маған жауап беріңізші. Маған 8-ші сәуірде барды. Жыныстық қатынас болды деді. Сіз 19-шы сәуірде оның денесіне жарақат көрдім деп отырсыз ба, солай ма? Иә, мен 8-де болдым. Неге бірден медициналық сараптама жасамадыңыз? Неге бірден сол кезде полицияға жүгінбедіңіз? Жоқ, мен тек 19 апрельде білдім. Ол өзі айтып отыр маған. Бір емес, бірнеше рет болды деп айтты. Жоқ, мынандайда зорлау фактісінде міндетті түрде оның денесінде қандай да бір жарақат болу керек. Ол қарсыласқан болу керек, киімі жыртылған болу керек. Екі түрлі зорлау мен өз еркімен жыныстық қатынаста болу екі статья. Сондықтан осыны ара жігін ашып алу үшін мен сізден соны сұрап отырым. Және де бір емес, бірнеше мәрте деп... Ол бірнешелігі басқа. Өз еркімен болған кезде де 22-ші баптың 1-ші, 2-ші, 3-ші тармағы деген болады. 1-ші тармағында ол бір-ақ рет болған кезде, ол кезде татуласу мүмкіндігі қарастырылған. Ал 2-ші, 3-ші, 3-шіде ол бірнеше реттік болатын болса, бұл жерде ол татуласу шарасы көзделмейді. Ол сотталады бала. Қыз кешірген күннің өзінде сотталады. Қайтып оралайық, міне 8-ші сәуірде ол үйге кешкісін келген шығар. Келді, бәк, мен байқаған жоқпын. Киімі жыртылған, тағысын-тағы, көңіл күйі, жылап. Психологиясы бойынша өзгерді. Уже соңғы 10 күнде мен байқадым. Көп үндемейді. Тұйық. Тұйық болып, менен қақшақтайды кішкене. Маған көп жақындамайды. Бөлмесінен шықпайды. Түсініксіз болып тұр. Бірінші рет алданып қалды, зорланды, қорлық көрді. Ал екінші рет неге шығады қыз? Екінші рет анау шақырған сізден. Сол кезде қорыққан адам екінші рет шықпау керек қой енді. Кешігім сұрайын деп келдім, сөйлесек деп алдап. Уже оған мен ойлаймын, дайындалып барған сияқты, потому что қолында презервативімен жаяқтың жағасына барған. Қыз дайындалып барды ма? Жігіт дайындалып барған сияқты. Бірінші болғанда 5 презервативпен болған, екінші болғанда презервативін. Оны сізге қызыңыз айтып тұр ма? Оны қызым айтып тұр. Сол үшін шықты, ол қыз сонда? Мен сонда айттым, сен жігітке екінші рет неге шығасың дегенде, маған шық-шық кешігім сұрайын сенен, қорқпа сенен, сөйлесейінші деп айтты деп шықты. Айтыңызшы, мынау бірінші рет зорланғаннан кейін, енді айыпталушы дейік, тарапынан қорқытулар болған ба? Әгер әке, ананың айтсаң, әкеңе айтсаң, полицияға барсаң, просто маманы айтпа, ешкімге айтпа деп. Сіз оқиғаны баяндағаннан кейін біздің тілшілеріміз Атырауға арнайы барып, сіздер айыптап отырған тарапты іздеген болатын. Енді экранға назар аударсақ, олардың айтар ақпараты маңызды. Күдіктіні іздеп Астарлы ақиқат тілшілері Атырау қаласынан 70 шақырым жердегі Махамбет ауылына бет алды. 20 жастағы жігіттің өзін кездестіреміз деген ниетпен келгенімізбен қақпаны егде жастағы адам ашты. Аға, сәлеметсіз бе? Папасыз ба? Иә. Кірдік Астарлы ақиқаттан келіп тұр едік. Иә. Сөйлесе аламыз ба кіріп? Қазір адам жоқ үйде. Өзіңіз ғана ма? Иә, өзім. Соңыра қазір мамасы келіп жұмыстан соң сөйлесіп. Бізбен кіріп сөйлесе аласыз ба? Жоқ, мен сөйлесе алмаймын. Баласының бұлығына қатысты ештеңе айтқысы келмеген әкесі телефон арқылы жұмыстағы елін алдыртты. Ентігіп жеткен анасы жаманатқа қалған ұлының мақтауын асыруға тырысып бақты. Отан алдында борышын өтеген балам 6 қыздың арасында өскен. Қыз атаулыға қиянат етпейді деп жалғызына қатысының бәрін айыпқа балады. Мен не істедім, бала? мен жамандық жасағанды болды. Сонда мен күткен осыма айтыңызшы. Мен Нұркен ауылдасында түрме шықпай отырамын. Мен қалай отырамын айтыңызшы, мен отыра алмаймын. Енді сізде анасы болды ана. Жігіт жайлы сіз қандай ақпаратпен бөлісе аласыз? Мен атыға жігітті мінезін көрдім, айқайлаған, жынданған, бұқтаған мінезін кәдімгідей. Негізі бұлай кішкене спорт, баяқтан бір жынданғанса, оның мінезі бар. Оны. Жоқ, ден физический. Физический 50-50. Мен бір нәрсені түсінбей тұрмын, мен сұрақ қойшы заңгеретінде. Сіз маған басынан бастап дұрыстап баяндап беріш. Зорлады деп арыз түсірдіңіздер ме? Түсірдік. Я содан кейін ана тергеп тексеру амалдары жүрді ме? Түнге жауап алды, бет тестіру амалдары болды. Не болды? Мен түнгі 11-де арыз жаздым. Түнгі 11-де біз милицияға бардық. Мына мәселені айта кетейікші, жаңағы оқиға болған уақыттан кейін, қанша уақыттан кейін арыз бердіңіздер? 2 айдан кейін. 2 айдан кейін. Уже жаңағы сіздер сараптамаға беретін, биологиялық сараптамаға беретін нәрсенің бәрін өткізіп алғансыңдар. А, жоқ. Бұл жерде қылмыстық істе бұл жерде тікелей дәлел болатын биологиялық сараптама деген бар. Солай емес. Мен сараптама деген 19-шы апрельде соңында экспертизаға өткізді. Сол күні арыз жазған бойда. Экспертиза келді, жігіт мойындады. Бәрі біздің жақта болды. Бәрі өзі неде. Сонымен айтыңызшы, дене бітімі жағынан екеуі де елу. Жоқ, менің қызым айтайын. Тұйық. Көп ештеңе айтпайды. Бай енді менің қызым төлі салат не деп айта алмаймын. Сонымен жігіт жағы мойындап тұр ғой. Мойындап тұр, жігіт мойындап тұр. Бірақ өзі мойындап тұрса да, сіздің айтуыңыз бойынша іс қозғалмай жатыр. Не деп мойындады? Өз еркімен болды деп мойындады ма? Жоқ. Енді? Зорладым деді ма? Зорладым деді ма? Болдым деді. Қызымның қолының қайрып мойындады. Сүйттім деп сөйтіп мойындады. Далада жасаған мойындады. Ол кімнің алдында мойындады? Полиция қызметкерлерінің алдында ма, әлде просто екеуіңіз отырып па? Менің алдында мойындады. Қызметкерлердің алдында? Қызметкерлердің алдында не жазғаным маған оқытқызған жоқ. Сіздерде адвокат болды ма? Берді ма? Маған адвокат іштен берді. Неге бермейді? Сіздерге мемлекет тарапынан берілу керек еді. Жоқ, неден іштен берді просто. Сол кезде просто мен мәжеде қателік жасағаным, қызымды бекер кешірдім. Ана жігітті бекер кешірдім. Жігітті кешіріп қой. Енді мынандай нәрседе жігіттің өз ойы жоқ деп тұрсыз. Бұл пікірді қандай дәйек дәлелге сүйеніп отырып айтып отырсыз? Яғни әке шешесінің сөзінен шыға алмайды. Өзінің жеке пікірі жоқ жігіт адам ғой, өзі шешім қабылдау керек дейсіз. Демек, бұл жерде бұл екі ситуациядан да басқа ситуациялар болған сияқты меніңше. Өйткені адамның ойын екі кездескеннен айта алмайсыз. Сіздің сұрағыңызға жауап беру үшін қазір экранға назар аударуларыңыз сұраймыз. Өйткені біздің тілшіміз оқиға орнында, яғни осы шаңырақта болған кезде, әрине басты сұрақтарды қойған болатын. Жалғызымның қызығын көрер шағымда шатақ шықты деген күдіктінің әкесі вақталық әдіспен жұмыс жасайтын көрінеді. Оқиғаның жай жапсарын тек телефон арқылы байланысып, біліп отырдым дейді ол. Органда жұмыс істеген, бәріне күші жетеді деп айтқан екен ол қыздарымыз. Бір жыл жарым, 2 жылдай школ милицияда шопыр болдым, мен милиция болдым, да ондай деймін. Органға қатысыңыз жоқ? Мен шопыр болдым, мен милиция сержант болдым, бір 2 жыл жасадым болды. Ол әңгіме қайдан шығып жүр деймін? Білмеймін оны қайдан, сол анау өзі ойдан шығарып тұрған сияқты. Басы бәлеге қалған ұлының жауапкершіліктен жалтару үшін бойжеткенді әйел еткенін әкесі жоққа шығаруда. Түсінгенімше, қызды ол зардап шегуші емес, келін ретінде көрген. Зорламаған ба? Өздері келіскен, содан жаңағы шешесі зорлады деп, жаңағы милицияға берген баланы апарып жапқан. Сондай жағдай болған, бірақ мен оның біреуін білмеймін. Мен жұмыста жүрдім, мен келгенде келін кетіп қалған. Ол қыздың жасы 15-те ғой, ол несовершеннолетний. Ол 16-ға толды ғой, паспортын алды ғой. Милицияға жауап жасады ғой, енді оның жүріп жүргесін ол үйленеді. Сонда жаңағы мамасы кешірім сұрап, мен білмей қалдым, қателесіппін деп барып арызын алған. Сосын жаңағы сол жерден ағайындарын жинап, келінді алып келді ғой. Мына жерде жала жауып отыр. Мен енді айтайын дегенім, осы қарсы жала жапқан сайын мен оны осы кісілер мені жала жауып отыр, соған жауапкершілікке тартуын сұраймын. ешқандай жоқ. Мен кешіріңіз, сіз біраз нәрсені ашып айтып қойыпсыз осы. Бағана бір сөзіңізді айтып қойсыз, біз кешіріп қойдық деп, иә? 19 апрельде мен білдім, что зорланған екен. Сосын 20 апрельде біздің үйге келді, үлкен әжесі, апасы Айжан деген. Тағы да екі шапасы келіп, 17 жылға сотталайын деп жатыр бала. Баланы оғанына қалмайық, екеуін қосайық. Сосын менің қызым айтты, мама, мен білініп қалдым ғой, енді мені кім алады деді. Мені екі жақтан, жан жақтан қысым жасап, мәжбүрлеп мені. Кім? Кім сізді мәжбүрлеп? Бір жағынан қызы, бір жағынан баланың тарапы. Ана жігіттің ағайындағы әжесі мен Айжан деген апалары, Асел деген мәжбүрлеп. Қалай мәжбүрледі сізді? Ана тойын жасаймыз, нетеміз, бақытты болады, біз қызыңызды алақанынан ұстаймыз. Келісімге келіп мүмкін. Келісім бердіңіз ғой. Келісім бердім, қазақшылыққа салып, келісім бердім. Бала сотталып кетсін десеңіз, сіз келмейтін едіңіз бүгін мұнда? Істі жауы үшін 1.6 миллион сатып атты. Бірақ оны дәлелденетін болса, ол коррупция, ол бөлек әңгіме. Етегі ерте ашылды. Дәл осылай қызының құн қорғап атыраулық Айжан ана келіп отыр. Айтонша, жас өспірім қызын 20-дан асқан жігіт жаңғылдың жанына бірнеше рет апарып зорлаған. Анықтасақ, әскерден енді оралған жігіт сайт арқылы танысып, қыздың сеніміне кірген. Қорланды деген қыздың кейінен келін ретінде қабылдануы не масқара. Эфирде Астарлы ақиқат, және біз жалғастырамыз. Сонымен сіз келін қылып апардыңыз ба? Апардым, иә. Бапайға мен өзім қандай үйге түскенім білмей, такси жалдап, түнгі 3-те, түнгі 12-ден кете мен сол үй ауылға бардым. Қандай үйге түсті, өз көзімен көрейінші деп. Қыз сол жерде уже. Қыз сол үйде. Алып кетіп отыр. Алып кетіп отыр. Сұрақ қойыңызшы, маңызды ғой. Ол келіскен кезде жай келісе салмаңыз, қандай да бір қалмал, сондай сияқты. Жоқ, болған жоқ. Қағазға қол қойған жоқсыздар. Ешқандай қағазға қол қойған жоқпын. Бірақ қылмыстық саясында сіз расписка жазып бердіңіз ғой. Расписка тергеушіге. Жазу керек болды. Показания өзгерттік. Біздің қасымызда адвокат болды, бана мемлекет іштен берген адвокат показания өзгертіп жатқанда қасымызда болды. 15-тегі жаста біз 17 деп жаздық. Қасымызда есті отты. А то ана бала сотталып кетеді, 17 деп жазды деді. Сіз 17 деп жаздыңыз? Жазды. Қызым 17 болған деп. Заңды өкілі ретінде соған қол қойған міндетсіз. Қызы показания алып жатқан кезде шадам қол қояды, адвокат қояды. Сіз қол қойдыңыз ғой? Қол қойдым. 17 дегенге қол қойдыңыз ғой? Қол қойдым. Енді не айтып отырсыз? Өзіңіз қойып отырсыз ғой жерде. Ашып. Мен анжеде ашып саған ана. Яғни бұл жерде қылмыстық іс қысқартылған болып тұр ғой. Қысқартылған болып тұр ғой. Қысқартылған. Или жаңа 17-ге шейін берген. Отсутствие состава преступления. 17-ге толып деп тұр ғой да. 122. Қызымды келін алған неткеннен кейін бала соттап кетпесін деп мен бұлардың келісімін қол қойдым. Сіз өзгерді. Бала сотталып кетсін деп емес. Енді. Ана қызды алып кеткен үшін бердіңіз сіз. Бала сотталып кетсін десеңіз, сіз келмейтін едіңіз бүгін мұнда? Біздің заңымызға сәйкес, неке туралы, отбасы туралы, 15 жастағы қыздың тұрмысқа шығуға құқы жоқ. Яғни, егер осындай рәсім болатын болса, ана жақта кінәлі, мына жақта кінәлі. Ол қылмыс. Ата-ана бала 16-ға толмай. Яғни, жалған ақпарат беріңіздер жаңағы. Мен қате жасадым. Өзіңіз бұрмалап отырсыз ғой. Және тағы да бір маңызды деталь. Қыз сол табалдырықты аттаған кезде 16 жаста емес еді. Әлі 15-те еді. Ендеше бізде сол ақпараттарға маңызды факт-чек жасаған болатынбыз. Мұқият назар аударайықшы. Сол бір рәсімдердің қалай өткен. Бұл отбасылық мұрағаттан алынған суреттерде мүлде басқа көрініс. Үкілі орамал таққан үрімдей жас қыз әппақ келін болуға асыққандай. Жүзінде өкініштің де, еркінен тыс мәжбүрліктің де белгісі білінбейді. Әскери борышын енді өтеп келген күдіктінің өзі де арудың арын былғағаннан емес, арадағы махаббаттан қосылғандай қуанышты. Бұл 22 сәуір, түскі сағат 11-де WhatsApp арқылы жіберілген фото. Қызының артынан қуғыншы болған ана онымен қимай қаушуда. Ақ батасын бергенін білдірді ме, әйтеуір күйеу баласын да жылы құшақтапты. Арадағы мәселе де тура солай жылы жабылады. Жігіттің отбасы жаңа құдаларда күтуге барын салған сыңайлы. Жайылған үстелде қазы қартадан бастап, кавказдық кәуіпқа дейін бар. Жемістің 4 түрімен, салаттың 5 түрімен аяқталған бұл үстелдің соңғы жағына жас жұбайлар жайғасқан. Екеуін әулеттің үлкендерімен таныстырмаққа әкелді ме, бастысы бұл көріністе де көңілді. Кәмелетке толмаған қыздың босаға аттауы заңға қайшы екендігі мұндағы жиналған қалың қонақтың біреуінде мазаламаған сыңайлы. Ал мына бөлме 15-тегі келінің келуіне арнайы дайындалғандай, қыздың көзі қызылда деді ме, перденің өзін пейілге қарап ілгендей. Күртешесімен түстес бас біріктірер төсектерінің өзі ойымен өрнектеліп, соңғы үлгідегісін сатып алған. Арудың бетінің ашылмағанын ескерсек, қайын жұрты енді ғана қарсы алған. Мына суреттерде өзіңіз барсыз. Біз түнде 12-ден кеше бардық біз. Мен тағы да қайталап сұрағым келіп жатыр. Қалайша сіз осыған келістіңіз? Мен сіз қылмыс жасап жатқаныңызды сол кезде бір түсіндіңіз бе? Жоқ. Мүлдем білген жоқсыз? Білген жоқпын. Отбасы, неке туралы заң, тағы да қайталаймын. Білген жоқпын. Біз осы бағдарламада үнемі осыны айтып жатамыз. Қыз 15-16 жастан кейін ғана ата-ананың рұқсатымен. Біздің заңымызда солай жазылған. Бізде заңды түрде 16 жасқа неке рәсімдеуге болады, ол қарастырылған. 18-де ғой бізде кәмелет жасты. Бірақ осындай жағдайға болып қалған кезде екі ата-анасының келісуімен 16 жастан неге тіркей береді. Олар изначально, значит, сондай планмен неткен болыпты. Ал айыппұл көлемі қандай болуы мүмкін? Айыппұл. Әгер әке 15 жасында қыз ұзатып. Көп емес, көпісі бір 10 айлық, 15 айлық көрсетеді. Мынандай бір рәсімдер болса да, біз нақтысын айтайықшы. Бәрібірде ол қылмыс болып саналады. Қылмыс, дұрыс қой? Дина ханым, мен бір нәрсені түсініп тұрып айта кетейінші. Бұл жерде егер қыз бала 16 жасқа на момент совершения преступления дейді ғой, 16 жасқа толмаған болса, бұл жерде Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 122-ші бабымен қозғалады, яғни бір мәрте болса жаңағы бірінші частьпен қозғалады. Зорлау. Зорлау фактісі, яғни 16 жасқа толмаған қызды, 16 жасқа толмаған қызды жаңағы жыныстық қатынасқа мәжбүрлеу деген сияқты, 16 жасқа толмаған, ол бөлек бап. Зорлау деген бөлек. Еркімен болсын, еркінсіз болсын, оның бәрібірде қылмыс қой. Ерікті болсын, еріксіз болсын, ол қылмыс. Бірақ енді бұл кісілер өздері 17 деп жасын қосып, қол қойып қылмысты бұрмалап отыр ғой. Бұл жерде тергеушілер де біледі оның жасын 15-тен. Қалай сіз оны 17-те жіберді? Сіз мынау куәлік құжатын сұрамай ма? Бұл жерде құжаты болу керек, тергеуші оның бәрін анықтау керек. Жаңағыдай алдындағы оқиға сияқты айтқан шығар мен. Өздері тыңдаңыздаршы, 17 деп жазғанда, содан кейін 17-ге толып кеткен кейін бұл жаңағы 122-ден сразу басқа статьяға перекібал жасайды. Содан кейін бұны... Жоқ, Қуат мырза, міне полиция бөлімшесінде... Келісім болғанын кейін жаңағы келісіммен болса, уже қылмыстың құрамы жоқ болып кетеді, 17 жасқа толған болса. Сөйтіп өздері бұрмалағанда істі қысқартқан. Қылмыстың құрамы жоқ болуына байланысты. Полицияның іс әрекетінде қылмыстың болғанын айтып тұрмыз ғой. Әрине. Бұлар ол құжатқа сүйеніп айтып отқан жоқ 17-де. Қыз өзін ауызша айтып отыр ғой, бұл 17-де деп қыз ба өзін сөйтіп таныстырып деп. Танысқанда 17-демін деп таныстырып. Соған әшін куәлік етіп отыр. Құжатқа қолған екен неге? Құжатқа қарамасқа. Туысыға куәлік бар емес па? Біздегі оны следователдің көзінше, адвокаттың көзінше сөйтіп, олар естіп тұрды. Біз показания өзгертіп жатқанымызды олар біледі. Показания өзгертті. Қыз өзін 17 жастан деп таныстырды дедіңіз ғой. Айтқан. Солған әшін. Бағана сіздің демаңыз бойынша болып тұр ғой бұл. Тура, Диана мен Алматтың жағдайында. Бірдей болып тұр ғой, солай бұлар куәлік берген, растаған, бірнеше куәліктің болуына байланысты 17 деп қарастырылғанда іс жабылған болды. Сосын бұл қызды алып кеткен үйіне, бәрі тыныш болған, одан кейін екеуінің арасында конфликт болды. Іс біткеннен кейін бізде уже қызымды апасы сабаған, Асел деген апасы. Мен апасының үстіне арыз жаздым. Бір логикама миыма сыймай жатыр да, бәлкім сіздер түсіндіріп берерсіздер. Бұл кісілер полицияға барған, сосын жарайды екі жақ келісім беріп сіздер. Бірақ қалайша мына 15 жастағы қыз бен ол бірге тұрып жатыр бір шаңырақта. Оны полиция барып бақылауға міндетті емес пе? Қорғаншылық қамқоршылық бөлімі бір келін түсіпті, оның жасы қаншада екен деп. Дина ханым, союз деген ол болмайтын нәрсе деп айтылу керек пе негізі? Полициялардың қызметін айтатын болсақ, әр әрекетінде бір кемшілік табамыз ғой қазір. Қызымды қақпалап шығармайды. О баста заявленияны қайтарып алған кезде нарушение етті. Яғни қателік жасады. Болды. Ол полицияның қатысуымен болды. Ең басында 15 жасар деп жазды, потом сөзін қайтып алды, 17 жасқа ауыстырды. Енді өздері заң бұзып жатқаннан кейін полициялар көз жұмған. Арғарай екеуін бақытты қылып жібереміз деген оймен. Бірақ енесі қақпадан Ақжаннан шығармайды. Тоқтай тұрыңызшы, міне сіз қазір сіздің сөзіңіз бөліп жатырмын. Сіз айттыңыз, енесі ұрды. Енесі емес, апасы. Апасы ұрды. Сіз апасын полицияға бердіңіз. Бердім. Иә. Сұраған шығар қыздан, кім сені ұрды, қайда ұрды деп. Сол кезде сен 15 жастағы неге сен осы шаңырақта тұрып жатырсың деген бір сұрақ туындаған жоқ. Одан кейін қызымды алып кеттім. Аяулы қызымның арынан айырды. Осылай деп Астарлы ақиқатқа атыраулық Айжан келіп отыр. Сөзіне құлақ түрсек, 15 жастағы қаршадай қызын әлде біреу айдалаға апарып азғындаған. Жағамызды ұстатқаны жазықтылар жазадан жалтару үшін, жағдайды жылу жабу үшін, жәбірленушіні келін қылып қабылдаған. Той бітіп, түйін тарқағанда қызымды қайта әкеліп тастады дейді ашылған ана. Шешесі ана өзі қызды ұрған үшін шешесінің үстіне барып милицияға арыз жазды. Арыз жазды милицияға. Менің шешем мені ұрып жатыр соға деп балғанда милицияға барып арыз жазғанда, сосын ана шешесі айтты, ал қайтадан арызыңды енді мен соттатан өтсін бе деген, сосын ана алыпты. Өздері сол жерден келіскен. Соны алып, сосын шешесі маған телефон соқты, мені соттатам деп арыз жазды. Сол екі көзі көгерумен кетіп жатыр. Барғасын хабарласыңыз. Сосын негіз құдағай сіздің кетті, бізге жетті ғой. Менің балдарым қандай сондай болып тұрады. Сіз бізден қорқпаңыз. Сіз ұрып соғуға сіздің қақыңыз жоқ. Сіздің кеткесін. Сіз сонда туған анасынан қызын қорғап тұрсыз ба? Яғни. Тоқтай тұрыңыз. Қыз сізді сотқа беріп жатыр ма сонда? Жоқ. Қышын. Ана қышымен. Сіз ұрды деп отыр ғой. Иә, ондай болған жоқ. Бір сөзіңізді айтып қалдыңыз ғой. Қызымды ұрып барып мойындатқыздым деп. Мен үйтіп тап андай қорылмайсың. Солай тәрбиелеген шығарсыз, может. Жоқ, тап андай қорылмайсың ғой да. Енді кішкене қысым жасайсың ғой да. Күйеуге шыққаннан кейін алып кеткеннен кейін қызыңызды ұрдыңыз ба жалпы? Үйіне барып, сол жерде сыртта ұрдыңыз ба қызыңызды? Шапалақпен ұрдым, бірақ енесінің өзінше. Не үшін? Не үшін болғанда, енесі маған түнгі 3-те звондайды. Құдағай кел. Мен мына жақта қырылып жатырмын. Ауырып жатырмын, скорый шақырайын деп жатырмын, давление көтеріліп жатыр, мында қырылыс болып жатыр деп. Мен такси салон жалдап бардым. Барсам, не үшін қырылып жатсың да десем, енесі айтады, ужин пісір десем, білмеймін дейді. Борщ пісір десем, білмеймін дейді. Тамақ пісірмейді, біле алмайды. Ол налған келін, жалғыз келіннен рахат көрейін деп едім. Рахат көре алмайтын болдым ғой деп жылап еңіреп, плюс еще менде климакс. Менде климакс кезінде гипоагрессия. Сондай болды деп климакс кезінде еркекпен қатынас жасау керек. Менің күйеуім Ақтауда жұмыста, мен не істеймін деп маған сондай қылып, сол үшін мені тонай аяқтан шақыртып алды. Оттым, не істеймін енді қасында. Қызыңызды ұрдыңыз ба? Сол кезде қызымды ұрдым. Тіпті маған күйеуге кеттің ғой енді, мына енен айтқан тыңдашы, маған мен түнгі 3-те шақыртты, таксиге ақша кетіпті ғой дегенде, мама мен оларға айтқам тыңдамайды, мен айтсам олар басқаша айтады. Мама маған сенші дейді, мен сол кезде қызыма сенген жоқпын. Действительно, мен енесіне сендім. Неге қызыңызға сенбедіңіз? Қызыңыздың өтірік айтатын қасиеті бар ма? Қызыма сенбегенде, енді қызым басқаша айтады, енесі басқаша. Енді үлкен кісі мүмкін шындық айтып жатқан болар деп ойладым, үлкен кісі. Енді анасындай адам ғой деп, бірақ енді артынан түсінгенім, енесі жала жабытқан екен. Оған мен өкініп отырмын, қызымнан кешірім сұрадым. Расында мен тура сіз сияқты қазір қалыпта отырым. Сізге сенейін бе, әлде біздің үшіміз барып келген шаңыраққа сенейін бе деп. Өйткені енесінің айтып жатқан әңгімесі мүлдем бөлек. Қазір мен сізге тағы да көрсетейінші, экранға назар аударуларыңыз сұраймын. Мен жерде екі қатты сөйлесе атағасын мен бізем. Баламды шығарып жібердім деп жем. Бұл не болды, айтып, не жетпей жатыр дегенде. Мен оның түрмені түріне шықтым деп тұрып, неге себептен дегенде, Менің сөйлескен жігіттерімнің уже несін бір қаттып. Жігітпен сөйлесті. Жігітпен сөйлесті. Мама, мынау деді, не істеп жүр менің үстіне? Не істеп жүр? Айтшы, менің үстіне бала туып жатса, мен не істеймін? Менің балам деп айтам ба сонда деді. Балам жылады. Мама, мен әнеге өйтіп көтеріп тұра бересің. Мен не болды деп айтқанда мені әперіп итеріп жағымнан итеріп мына жерге лақтырғанда мен мына бір дізем көгеріп мына кейін лақтырғанда мына жерге құлағанымды түсініп мына кеудем көгеріп жақсы балам ғой бәріне көнем деп мынаған біреуіне айтқан жоқ бәрі күйеуіме де айтқан жоқ қызым көрді жеті оқитын қызым көрді маманың үстін көгерттің ғой не істедің сен мамам неге ұрдың деп жылады сосын ана жерге тәлтіректеп барып құладым есімнен айырып қалып тұрғанда өлсін шешімде өлсін деп. Ау, мына кісі өтірік айтып тұр. Өтірік мыналар басынан бастап, мен енді өз ойымды айтайыншы, мен де 4 баланың анасымын. Бұлар енді баласын жалғыз ұлдары ғой, қорғамақшы. Олардың ойында баста үйлендіріп алып, сосын бір айдан кейін қызды жібермекші болды. Балалар 17 аудио бар, видео. Кісінің агрессиясын көрдіңіздер ме? Басынан бастап бүкіл съемкада ана агрессивна психолог, психиатрлар қарауда мүмкін. Менің қолымда бәрі аудио. Ана кішкентай қызды постоянно бәрі жан-жақтан, наверное, давление оказывали. Сен үйттің біздің баламызды бүйтіп. Сен айта таңертең тұрып, жетте тұрып, мен шайымды аштырту керек. Keşke құдықтан су тасиды. Мен қызым операциядан кейін қалай құдықтан су тасиды? Ойланыңызшы. Енді сіз келіндікке берген кезде білдіңіз, жерде бар ғой тыңдаңыздар. Сіздер отбасы болып, сіз болып, әкесі болып, жігіттің әкесі, әке-шешесі болып, бір ғана кішкентай қыздың тағдырын быт-шытын шығарып отырсыз. Маған деген айтты, алып кеткенде 18-ге толғанша жұмсамаймыз. Емдетеміз, оқытамыз, өз қызымыздай көреміз деді. Мен енді бір үйде 6 қыз болғасын, өз қызындай көретін болады ойладым. Даже менің қызым звондады әкесіне. Папа, олар менің қызымдай көрем деп еді ғой, мені мынаяқта қорлаватыр деді. Ол қызымның психология бойынша қызындай көреміз деген, енді сол ойде емін-еркін жүремін деп ойлаған ғой. Ал сонда 16-ға толғаннан кейін болды бар кете бер деді ғой. 16-ға толған жоқ даже. Апрель, майда қолдарына ақша түсті. Ақша түскеннен кейін, іс салғаннан кейін қызын енді керек емес деп анық айтты маған апасы Асел деген. Қандай ақша? Қандай ақша, иә. Ақша болғанда, енесі, менде даже аудио запис бар, енесі маған звондады. Мына істі жауы үшін, ана баланы воинский частиға жұмысқа кіргізейін деп жатырмыз, базыда болмасын деп, следователь 1 600 000 сұрап жатыр деді. Сол запис бар ма сізде? Бар, менде бәрі бар. Сосын менде ондай ақша жоқ дедім. Күйеуіме алдап сулап, мен енді күйеуім кішкене анда үндемейді, енді қалай үндемейді онда, кішкене ондайға проблемаға бұлғанын қаламайды. Күйеуіме алдап сулап звондап, күйеуімнен 1 600 000 теңге алғызды. Күйеуіңіз берді ма? Сіздерден алып отыр шақшын. Басқа біреудің баласының проблемасын сіздер төледіңіз. Иә, соны күйеуім алып берді. Енді бірінші айын төледі, екінші айын мен төлеп кеттім кредит. Сонда әлгі записті алып тастау дегеніңіз, ол сіздің полицияға берген шағымыңыз ғой, иә? Иә. Соны өшіріп тастау үшін 1 600 000 теңгені біз кімге апарып беруіміз керек деді, нақтысын айтып жүрдік. Кім дегенде айтқан жоқ, следователь деді ба, іштегіле деді. Оны кімге дегенде Асел деген өз каналын тапты деді. Яғни сіз дөп басып айта алмайсыз? Айты, кімге берген айта алмаймын. Бұл бағдарламаны прокуратурада көреді. Именно кімге екен атын жоқ. Ішке істі жауы үшін 1 600 000 сұратып атыр. Ол неге сіздер бердіңіздер? Қай кезде сұрады ол? Қай кезде сұраған? Сізді жауып қызыңыз апарып қойғаннан кейін ба? Майдың аяғында, е? Майдың басында. Осы күйеуім бір күн выходной алып, майдың 10-да Евразия банкіден кредит алып берді. Жаңа ақша берген-бермеген енді ол нақты жұмбақ, бірақ оны дәлелденетін болса, ол уже коррупция, ол бөлек әңгіме. Сосын бұл жерде көп жұмбақтың себебі. Сонда апасы маған айтты, кәдімгідей, іс бітті. Енді қызыңыз керек емес, не істесен де оны істе, біздің папамыз органдырсайды, қайда баса онда бар деді. Міне маған, сосын амал жоқ, мен адвокат жалдадым, бір адвокат маған көмек. Кредит жайлы біз экс-енесінен де сұраған болатынбыз, сіздің қызыңыздың оның не дегенін тыңдайық шам. Майда алдым, июньде төледім, июнь, августы төледім. Бірақ құданың өзінің айтқаны, құдағай деді, алып беріп жатырмын, мен сізді жаныңызды қыспаймын. Ай сайын уақытына кешіктірмей төлесеңіз болды деді. 2 жыл жарымға алып бердім деді. Бірақ өзі договорының несін ұстатып жіберді. Мен енді бір-бірімізге құда-құдағай болып жатырмын деді. Bırak ben onu tülemeyin diye atırım, ay sen tüle atırım. Balamı soğuk şu, ay çatım, sen beni oldun, zarpatı tapkanak dur, ay sen diye atırım, tüle. Niye tüle atırım? O an keşik dur atırım yok. Bırak, onun günün altısında Kuday'ın gözetti. Ayrılıp gitmiyor, ayrılmay, yıkı bir ortasında tursun, bana şimdi benim ahmaklık, akılsızlık, aşuğa varıp, sonra meyitse varıp koyan gözüm kınalım, keşiriniz deyip, keşirin kaldı. Ağayınların keşirini sorup, айтыңыз мен айтты деп айтты деп. Адвокат жалдап мен жатым, сөйтетім, бүйтетім дейді. Осы үшін алып берді, мен білмеймін оны. Сұрамадыңыз ғой алып берді. Сұрамадыңыз ғой алып берді. Жоқ, мен сұрағандым. Ал менде запись бар. Сонда 1.600.000'ді не үшін алып берген бұл кісі білмей ма? Өзі сұраған жоқпын. Менде запись бар. Өзі алып кеп беріпті. Менде запись бар, бәрі бар, сосын спокойно отыр. Даже элементарно кеше пойызға отырайын деп жатқан кезде апасы звондады. Астарлы ақиқатқа бармашайш, біз аналарға айттық, бармасын деп, маған айтты. Жоқ, мен барамын дедім. Сол кезде мен оған сұрақ қойдым апасына. Менің қызымды 15-те қызымды зорлап, еще мен бүкіл показания өзгерттім. Еще кредит алып беріп, сонда мені жаман қылып отырсың ба деген. Сіздікі дұрыс, бәрін біліп отырмын. Сіздікі дұрыс, бірақ деген типа мойындап отыр. Қорланған қыз бізге қандай шындық айтпақ. Айыптылар қалайша жазадан жалтарып отыр. Ертең сағат 20:00-де жалғастырамыз.